Жаңа мектепте жаңа башшы. Шаңырақ елді мекеніне қарасты номері 134-ші жалпы орта мектебіне башшы тағайындалып, жаңа бастамалар жүзеге асырылуда. 2019 жылдың 42 айы қолданысқа берілген мектеп қабырғасында 634 бала білім нәрмен сусындауда. Бала тәрбиесіне аса ден қойған мектеп ұжымының жұмыстарының нәтижесі марапат төрінен көрініп жүрген өнерлі де білімді оқушылар. Әрбір мемлекеттің болашағы мектебінде шыңдалады. Ертең осы елге ие болып, тізгінін ұстар азаматтар бүгінгі мектеп оқушысы болғандықтан, қазақстандық барлық мектептердің бүгінгі жайы, дамуы, бағыты мемлекеттің назарында. Білім ұясының басшысы қандай болса, мектепте сол жолда дамиды емес пе? Осы орайда директорларды тағайындау барысы қатаңдатылып, бірнеше кезеңнен өткізілуде. Өзінің еңбек жолын Торғайдағы Амангелді мектеп биология пәні мұғалімі болып бастаған Асылбек Қашшанов 15 жылдан бері бала тәрбиелеу жолында қызмет етіп келеді. Қыркүйек айында лентасы қиылған мектепке басшы тағайындау барысында конкурсқа қатысып, үш кезеңнен сүрінбей мектеп директоры лауазымын иеленген. Мектепті дамыту үшін не істей аласыз деген бірінші сұрағы. Міне, мектеп жаңадан ашылып жатыр. Сіздің алдағы бір 3 жылдық жоспарыңызды тыңдап айтып өтсеңіз деген сұрақ қойды. Енді ол жерде барлығы әр үміткер өзінің мектепті дамыту жоспарымен таныстырды. Менің жоспарымда басты мәселе бұл мектеп мәдениетін қалыптастыру еді. Мен соны айтып өттім. Себебі мәдениет бар жерде ғана негізі білім мен тәрбие беріледі. Сол үшін деп ойлаймын, мектептегі ұстаздардың, жаңағы балалардың, ата-аналардың қарым-қатынасын мәдениетті деңгейде жүргіземін, білімді сонымен ұштастырамын, тәрбиені ұштастырамын дегеннен кейін шығар екінші кезеңге өткізгені. Өзінің біліммен біліктілігінің көп жылдық тәжірибесінің арқасында конкурстың әрбір кезеңінде жоғары ұпай жинап алдыңғы қатарда тұрған мамандардың бірі. Бала тәрбиесіне аса назар аударған басшы оқу жүйесіне өзгерістер енгізіп жаңа формаларды ұсынуда. Мәдени астананың мәдени мектебін қалыптастырамын деген мектеп басшысы бұл жолда ерен еңбек етуде екенін бүгінгі жұмыстарынан байқауға болады. Бұл шаңырақ мөлтек аудан енді қалыптасқан. Соңғы бір 15 жылда өз елім деп басқа шетелден көшіп келген өзіміздің қандастарымыз, көпшілігі мына Өзбекстан елінен келген. Сондықтан бұл жерге келген азаматтардың балаларын өз елін сүйе білу үшін патриоттық сезімді, жалпы осы жердегі жергілікті халықпен етене араласу үшін қарым-қатынасты жақсарту үшін бірінші әрине мәдениетті қолға алу. Мектеп мәдениетімен бірге сапалы білім беру, тәрбиені күшейту, қазір мінекей өте көп күшті белең алып кетті мынау жастардың арасында. Кітап оқымау, кітапты көп оқи бермейміз, смартфонға тәуелділік. Сондықтан солардың барлығын балаларға бойына адамгершілікті бірінші, ата-ананы, мұғалімді құрметтей білу, үлкенді жалпы құрметтей білу, кішіге ізет көрсете білетін ұрпақты тәрбиелеу. Осы жолда мен алдағы 3 жылдың ішінде біріншіден сол жоспарды 3 кезеңге бөлдік. Биылғы кезең жалпы жоспарды таныстыру, ата-анамен, мұғаліммен жұмыс жолға қою. Келесі жылы сол Құдай қаласа нәтижесін береді деп ойлаймын. Үшінші жылы өзіміздің атқарған жұмысымызды сіздер арқылы, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы жариялау, озық тәжірибе ретінде. Шаңырақ елді мекені енді гүлденіп, кеңейіп келе жатқан мекен. Мұнда қоныстанған мегаполис тұрғындарының балалары номері 98-ші мектепке қатынап оқитын еді. 2019 жылғы оқу жылынан бастап аталмыш мектепте білім алуда. Ал сол балаларды біліммен қатар рухани азықпен тәрбие беріп отырған мұғалімдер де 98-ші мектептен ауысып келген. 36 педагогтың 6-ы жоғары білімді. Өздерінің пәндері бойынша білім жетілдіру курстарынан өткен, жаңартылған білім беру бағдарламасымен де ол курстардан өткен, жалпы не жаңалық бар білім саласында оның барлығын біледі. Және де білім өзі білесі тәжірибе арқылы келеді. Неше жылдық тәжірибесі бар
өз пәнін әбден қарсырын менгерген мұғалімдерді қоямыз 11 сыныпқа. Себебі жас мамандар енді ішінде болуы мүмкін, жақсы пәнін білетін, бірақ тәжірибенің аты тәжірибе ол. Ол оқушымен жеке жұмыс жасай білу керек. Сондықтан бүйірде мен көбіне жоғары санатты, кемі тәжірибесі 15 жыл көлемінде сондай пән мұғалімдерін 11 сыныпқа қойдық. Оқушыларды белсенді әрекетке ынталандыру, олардың қызығушылықтарын дамыту, сыныптан тыс іс-шараларды ұйымдастыру арқылы балаларды жан-жақты тәрбиелеуді мақсат еткен мектеп ұжымында 36 педагог қызмет етеді. Адам бойына жақсы адамгершілік қасиеттердің даруы, өнер білімді игеруі тәрбиеге өскен ортасына үлгі-өнеге берер ұстазына байланысты. Осыны жақсы түсінген халқымыз ұстазы жақсының ұстанымы жақсы деген ұлағатты ұстаздардың еңбегінің текке кетпейтінін өсиет еткен. Бүгінгі марапат төрінен көрініп жүрген оқушылар мұғалімдердің еңбегінің жемісі емес пе? Биыл енді бізде 11 сынып оқушылары аз, жалпы өзі 13 қана оқушымыз бар. Мынау қаңтардағыға болатын ұлттық бірыңғай тестілеуге 10 оқушы қатысып, үшеуі кейінгі наурызда қосыламыз деп отыр. Олар енді біріншіден екеуі шығармашылық емтихан тапсыратындар. Біреуі енді денсаулығына байланысты сол жаңағы өтініш беретін кезде қалып кетті. Сондықтан мен ойлап 100% қатысамыз біз. Наурызда кейін маусым айындағы да жаңағы грантты жеңіп алуға мүмкіндік беретін неге 13 оқушының барлығы қатысады бізде. Дайындық өз деңгейінде, себебі балаларымыз бұл енді ұлттық бірыңғай тестілеу ерікті түрде. Білесіздер, барлығы да өзінің қандай мамандық иесі болатынын білет, қай оқу орнына түсетін барлығын анықтаған біз, оны әрине ата-анасымен бірлесіп отырып шештік. Таңдау пәндері бойынша да жалпы бейін міндетті пәндер бойынша да пән мұғалімдеріміз неше жылдан бері істеп келе жатқандықтан өз пәндерінің дайындық жұмыстарын жақсы біледі. 600 орындықты заман талабына сай су жаңа ғимаратта 634 бала білім алуда. Әлеуметтік жағдайы төмен отбастан шыққан 170 оқушы ыстық тамақпен қамтылған. Білім аламын деген оқушыға мектеп қабырғасында барлық жағдай қарастырылған. Кітапхана қоры мен компьютерлік залдарда қосымша сабақ өтуге мүмкіндік бар. Ұлттық бірыңғай тестілеуіне биыл 13 бала қатысып өз білімдерінің нәтижесін көрсетпек. Бірінші жартыжылдықтың қорытындысы бойынша бізде білім сапасы 47% құрады. Балаларымыздың 10-11 сыныптардағы барлығы жаратылыстану математикалық бағытта оқытылады. Енді физика мен математикаға көбірек біз көңіл бөлеміз. Қазіргі білесіз елімізде сұраныс жалпы мамандық бойынша осы техникалық мамандықтарға. Сондықтан осы 10 мен 11 сыныпта бейінді пәндерді, таңдау пәндерін біз сол пәндерге береміз. Физика, математика, жалпы жаратылыстану пәндеріне. Енді әр жылы болып жатқан байқаулар, конкурстар, олардан шет қалып жатқан жағдайымыз жоқ. Барлығына атсалысып қатысып жатырмыз. Жүлделі орын алып жатқан оқушыларымыз бар, мұғалімдеріміз де. Жалпы жаман емес, өткенде ғана сол жаңа бастауыш сыныптан Жүребек Аяужан қызымыз қалалық бастауыш сынып мұғалімдер арасынан бірінші орын алып келді. Білімді ұрпақ еліміздің болашағы ертеңі. Тәуелсіз еліміз қанатын керей жайып, ел мәдениеті өркендеген қазіргі заман тек білімді жастар ғана ұлтымызды асқақ елімізді көкке көтереді. Зарина Пенғызы, Абылайхан Айдарбеков, Айға қоғамдық телеарнасы.